ассалаумағалейкум қадірменді көрермен тікелей ферде жаңалықтар студияда алмат хамит қазақстанда соңғы тәулікте коронавирус індетімен ауырған 1685 адам анықталды оның ішінде ауру белгілерімен 942 қынау қас науқас болса COVID-19 белгілер жоқ 743 тасымалдаушы тіркеліп отыр әсіресе үш мегаполисте Нұрсултан, алматы шымкент қалаларында инфекция жоқтыру қарқыны жоғары жалпы бүгінгі күнде қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 75 бес асқан ал дертті жеңіп айығып шыққандар 46.790. өкінішке қарай 585 адам қайтыс болды мамыр айынан бастап бір, бір мыңнан астам бала коронавируспен ауырған қазір оның жүзі ауруханада ем алып жатырым. балалар коронавирустың жеңіл түрімен ауырған өлім дерегі келген жоқ өкінішке қарай елу үш инфекцияға қарсы төтеп бер алмаған көз жұмған дәргерлердің туыстарына өте мақы берлеме, министр жауап берді да действительно такие списки мы получили тізімді біз аймақтардан алып еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне жолдадық осы күнге дейін жұмыс орындарында медициналық қызметкерлердің коронавирус жұқтыруының жүз жиырма үш жағдайы тіркелді оның ішінде елу медицина қызметкері көз жұмды біздің міндет тізімді жинап тапсыру тізімнен бөлек сол дәрігердің нақты қайда үйінде әлде жұмыста жұқтырғаны қаралатын эпидемиологиялық карта бар яғни нақты эпид анализ бар президент берген екі аяқталуына аз ба әлде расмен эпидемиологиялық жағдай тұрақтала бастады ма алексей цой көрсеткіштердің төмендей бастаған айтты снижен ежесуточный коронавирус тәуліктік өсімі төрттен екіде бір пайызға зайған, жазылып шыққандар алпыс пайызға жеткен жедел жәрдем шақырушылар жиырма үш пайызға провизорлық жатын орындардағы науқастар жиырма пайызға реанимацияда жатқандар алты пайызға төмендеді десек те елімізде әлі сегіз мыңға жуық науқас пневмониядан емделіп жатыр ал үйде емделу үшін қазақстандықтарға бес дәрі түрі тегін беріледі бұған дейін ковидке қарсы қолданылған лапиновир және гидроксихлорахин препараттары дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының шешімімен тиімсіз деп танылған денсаулық сақтау министрлігі қазірден бастап карантинді жұмсарту жоспарын әзірлеп жатыр ол шектеу шаралары аяқталған соң жарияланады азиза ғазезқызы ринат өтеев Нұр індет әлі де дес бүгінгі күнге әлемде 15 миллион адам коронавирус жұқтырды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 тоғыз 620 мың адам көз жұмған дәрігерлер арпалыспақ жатыр 9 миллион адамда айықтырып алды Кедек жаһан жаңалықтарында филиппин президенті маска тағу талабын орындамағандарды қамауға алуға шақырды қазір мемлекет коронавирус құрбандары бойынша оңтүстік шығыс азияда екінші -шы орында мұндағы карантин тәртібі жеңілдей салысымен елде індет өрши түскен өткен айдан бері расталған дирекцияны төрт есеге артқан енді билік қатаң шараларды қабылдауға қамданып жатыр мәселен вирусты жұқтырған жасырғандар түрмеге отыруы мүмкін қажет болса пневмонияның жеңіл түрмен ауырғандардың өздерін күштеп ауруханаға жатқызамыз дейді жергілікті билік өкілдері калифорния шаштараздары енді ашық аспан астында жұмыс істейді бұл губернатор гевин ньюсомның талабы штатта індеттің өршуіне байланысты жаңа шектеу шаралары енгізілді яғни жеке гигиенаға мән бермеген кәсіптердің есігі қайта жабылады ал жұмыстарын жалғастыру үшін елері жұмысшыларын ашық аспан астына ауыстыруы керек онсыз да коронавирустан шығынға батқан шаштараздар бірден қызметін көшеде көрсетуге кірісті бұл бастама тұрғындардың да көңілінен шығып жатыр сібірде орман өрті өршіді қызыл жалын 28 гектар жасыл желекті жайратты өрт сөндірушілер оттың жиі тұтанғаны соншалық сөндіру қиынға соғып жатқанын айтады бір ғана якутияның өзінде қырық өрт ошағының 21-і өшірілген елдегі жасыл желектің жаппай отқа орануы аптап ыстықтың салдарынан екен метеорологтардың айтуынша өңірдегі жоғары температура әлі бірнеше аптаға дейін жалғасады жалпы жыл басынан ресейде 4,5 миллион гектар орман өртенген топтаманы ғаламтор тармен дайындаған меруерт қыдырбайқызы жетісу телеарнасы елде әскери курсанттарды қабылдау жүріп жатыр алайда бұйыл пандемияға байланысты талаптар жылдағыдай емес өзгерді биыл жас курсанттарға қандай талап қойылды алматы облысында қанша жас өрен әскери атанғысы келеді меруерт қыдырбайқызының бейне сюжетінен көрейік бұл ескендір мақажан талдықорған қаласындағы нөмірі 28-ші it мектеп лицейінің түлегі бала күннен арманы әскери қызметкер болу ата жолын жалғауды мақсат етеді жыл басынан оқуға түсуге дайындық үстінде құжаттарын жинап медициналық тексерістен де сәтті өтіпті ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары бал жинаған қаңтар айынан бастап осы военкоматқа келіп сол жердегі медосмотрда өте бастадым жақсы болды годен болдым психотестті ойдағыдай тапсырдым және де ұбт ұлттық бірыңғай тестілеу басталды ол жерден 92 екі балл жинадым болашақта ақтөбе қаласындағы әуе қорғаныс күштері институтына түсейін деген мақсатым бар арманым ұшқыш болу мақсатым сол оқуға түсу биыл алматы облысында әскери шенді болудан үмітті 200-ден аса азамат өтініш білдіріпті алайда олардың тек 130-ы қарулы күштер қатарында болуға лайық деп танылған бұл облыстық қорған істер жөніндегі департамент мамандарының бағалауы сондай ақ биыл курсант болам деушілер физикалық сынақтан өтпейді мектептегі дене шынықтыру пәніндегі бағасы қойылады бұл комиссиядан өткен болған балаларды біз іріктеп келесі тапқа дайындаймыз ең қарайтын пәндер ол жаңағы математика мен физика ә, және де ә, қазақстан тарихы ең бірінші сол жоғары балл болу керек осы мен қарағанда елу алпыс балдан төмен болмау керек негізі жалпы өткен жылы жетісулық тоқсан 98 азамат курсант атанған оның жиырма бірі талдықорғандық ал биыл елу тоғыз түлек қалалық қорғаныс істері жөніндегі мекемеге өтініш берген жиырма бірінің құжаты қабылданып оқу орнына жіберілген негізі біз ә, жіберетін оқу орындар негізі төрт оқу орыны төртеуінің үшеуі жаңағы институт жоғары білім институты біреусі жаңағы кадет корпусы жоғары білім алатын институттар ол құрғық әскерлері институты осы алматы Алмат қаласында орналасқан және ақтөбе қаласында орналасқан әскери институт осы ұшақ дайындайтын мамандардын әскери солоқу орны және де алматыда орналасқан әскери радиотехникалық және байланыс оқу орны Иққа жылдыстағып тағып ел тыныштығын күзетуді қалайтын жас түлектер оқу орнына түсу үшін ең алдымен дәл осы облыстық қорғаныс істері жөндегі департаменттің жинақтау пунктінде психологиялық тесттан өтті талапқа сай 130-ның құжаты тиісті мекемеге жолданыпты нәтижесі күтілуде меруерт Қыдырбайғызы абылай құттықбай жетісу телеарнасыбіайтар ақпарат осы, сағат да қортынды жаңалықтарда